Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Әсет KZ. Біз бүгін Майнкрафт ойнайтын боламыз. Ал біз бүгін Майнкрафтта мынандай нелер соқтық, ал біз соны көрсететін боламыз. Ал біз кеттік. Біле білсеңіздер, достар, бұл бірінші бөлімі. Сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Лайк басыңыздар және де каналға тіркеліңіздер. Ал мен қазір милициямын. Мына менің түрмем, бірақ ішінде адам жоқ. Міне, қараңыздар, бұда адам жоқ. Ал мынада да адам жоқ. Бұның екінші бөлімінде шығарамын мен, достар. Мынада тамақ. Мысалы, мен адамдарды қамап қойсам, мен бұрын енді бір адаммен ойнайын деп жатырмын. Сол кезде қасымда Молдағали деген досыммен ойнайын деп жатырмын. Ағам ол мен, сонымен ойнайын деп жатырмын. Ал біз кеттік. Так, ол жаңадан Samsung алды. Мына ішінде не, Молдағалимен түрмеге қамап қоямын, сол кезде қамап қоямын. Ал біз кеттік, мынаны ашайық. Мынаның темір есік болғаны жақсы, достар. Қайта ұрылар қашып жатса, мына былайынан, мынаны былай, мынау жабылып тұрса, мынаны бүйткен кезде ашылмай қалады. Мынаны ашамын дегенше милиция уже ұстап қояды оны. Сондай, сол үшін мынандай есік қойыңыздар. Мен сіздерге банкті көрсетейін. Міне, банк, достар. Банк ұнаса, лайк басыңыздар, және де менің түрмем де ұнаса, лайк басыңыздар, достар. Және де 1000 лайкқа жеткізейік, достар. Банкімнің іші күшті, бірақ есігі біртүрлі. Так, біз тамақ жейміз. Емо, қазір тамақ қайдан табамыз? Міне, тамақ жей аламын ба? А, міне, жедім. Бұны аламыз да мына жаққа саламыз. Жоқ, бұны алып, мына жаққа саламыз. Болды, достар. Мен негізі алмазный киім кигім келеді, бірақ мына милицияға жараспайды. Мен милицияға вообще алмазный киім кигізбеймін, өйткені ол ана не жараспайды. Мына бүйтсем, мына милиция көрінеді, қараңыздар. Қазір көрсетемін милицияның түрін, қазір көрсетемін түрін. Міне, достар, мына милицияның түсі, түрі, түсі деппін ғой, міне, түрі. Так, сақалы бар, нормально, әдемі. Мына шетінде бір милицияға мынандай жұлдыз тағып қояды ғой, тура сондай. Мен бұны ашқан, біле білсеңіздер. Келесіде басқа адам болам ба, әлде милиция бола беремін, иә, достар? Ал біз онда қайтып жайына келдік, достар. Біле білсеңіздер, бұның төбесінде жүзе, полиция 102 номер деп тұр, бірақ менікі р сыймай қалды ең соңғы әріп, сол үшін номер деп қойдым. Ал біз мынамызға кірейік та ұйықтайық. Так, ұйқы берші, ұйқы. Міне, ұйықтадық. Онда, достар, мен қазір бір адамға ауыстырам. Сол адам ұнаса, лайк басыңыздар. Сосын барып милицияма ауыстырамын мен. Міне, достар, мына адам әдемі ма? Осы адамды таңдаймын ба деймін, бірақ білмеймін. Маған милиция керек, бірақ түрмеде милициялармен жүресің ғой. Мынандай адам милиция бола алмайды, достар. Бірақ милиция да мықты сияқты, білмеймін, милиция әлде бұдан мықты ма? Мен милициямен жүрген кезде пистолет таппаймын, өйткені Майнкрафтта пистолет жоқ қой. Бірақ модпен пистолет істеуге болады. Бірақ менде садақпен жүрмін да, выживать етіп, садақты алып жүрмін. Осы адам ұнаса, лайк басыңыздар. Және де менде нобик та бар, қазір нобикті көрсетемін. Онда, достар, біз, міне, нобикке ауыстық. Міне, нобик. Нобик беке, сен, сені аламыз. Достар, нобикқа лайк басыңыздар. Өзі быт адам сияқты, бірақ нормально, әдемі. Бірақ шалбарын қатты көтеріп алған, сондай екен. Нобик, нобик, не істейсің? Шашың қысқа екен, иә, сенікі Стивтен. Стив сенен мықты, иә, әлде? Достар, комментарийға жазып кетіңіздер: Стив мықты ма, әлде нобик мықты ма? Кім дұрыс жауап берсе, сол 500 теңге алады. Келіп алып кетулеріңізге болады, достар. Ал біз Ойынымызды ойнай берейік. Ал мен қазір милицияға қайтып ауыстыра салайын. Достар, міне мен милицияға ауыстырдым. Ал біз кеттік. Так, не істесек болады? Жабылмайды. Жабылса қайтып кіре алмай қаламыз. Так, біз онда лукпен бір бәле ата берейік. Менің үйімде ат, ондайлар жүрмесін, түрмемде. Ондайларды жек көремін. Міне. Мә, саған өлді. Міне, ай, тимей қалды. Ай, екі ақ оқ қалды. Достар, екі ақ, бір оқ. Ой, тимей қалды. Менің оғым әлі таусылған жоқ. Ал онда біз үйге барайық. Достар, осы жерден видео аяқталады. Сіздермен болған мен Әсет KZ. Лайк басыңыздар, ұнаса, және де комментарийге тіркеліп кетіңіздер. Подписаться деген қызыл кнопканы басып, қоңыраушаны да басыңыздар. Және де жазылып кетіңіздер, достар. Лайк басыңыздар, достар. Ал сіздермен болған мен Әсет KZ. Сау болыңыздар. Екінші бөлімде кездескенше, достар.